Сәлем достар, бүгін банан туралы пайдасы мен зияны туралы айтатын боламыз. Ал кеттік. Банан жалпы бұл депрессиямен жүрген кезде күресуге көмектеседі. Оның құрамындағы трифеонты заты бар. Бұл трифофаннан қуаныш гормоны серотонин кездеседі. Сондықтан бір банан жеп, көңіл күйді айтарлықтай жақсартуға болады. Банан емдегі аллергияны тудырмайтын жалғыз ғана жеміс. Тіпті жас нәрестелерде бананнан ешқандай гиперсезімталды, яғни аллергияның көрсеткішін бермейді. Сүйектерді қатайтады. Бананның арқасында ағзадағы кальций жиналып тұрады. Қалыпты жағдайда кальцийді минералды заттармен сыртқа шығарып кетіп отырады. Ал банан әсерінен керісінше кальций жиналып, сүйектері қатайтуға тырысады. Бұл әсіресе кофе ұнататын адамдарда пайдаланады. Себебі кофе керісінше ағзадағы кальцийдің шығарылуына септігін тигізеді. Ішек микрофлорасын жақсартады. Банан құрамындағы ферменттер арқасындағы ағзадағы түскен пайдалы заттар әдеттен қарағанда жылдамырақ сіңіреді. Іш қату, яғни іш қату кезінде адамдардың банан өте пайдалы жеміс. Әрдайым банан жеу іш қатудан мықты қорғаныш болып табылады. Банан ағзадағы изжога секілді жағымсыз жағдайларда құтылуға да себеп болады. Асқазан жарасы. Банан жегеннен кейін ол асқазан шырышы қабатында соның әсерінен қышқылды агрессивті заттардан асқазан шырышына зиян тигізе алмайды. Әсіресе асқазан жарасымен ауыратын адамдар үшін пайдасы өте зор. Себебі асқазан әртүрлі бөлменде орналасқан жараларды жауып, қышқылдан қорғанған сайын оның жазылуы жылдамырақ болады. Диарея кезіндегі көмек. Диареядан да зардап шегетін банан жеу ұсынылады. Бұл жақсы қалпына келтіргіш болып табылады. Көп жүріп, физикалық жаттығулармен айналысып, спортпен айналысатындар үшін де бұл бұлшықеттің сақтайтын қасиеті бар. Онан банан құрамында кальций бұлшықетке әсер етеді. Ісінулер. Бананды жиі жеу ағзаға ісінулер артылады. Энергия көзі, яғни спортпен шұғылданбас бұрын банан жеп алыңыз. Және де оның банан құрамындағы кальций бұлшықетке өте әсер зор болып көрсетеді. Ас қорыту жүйелерін жақсарту. Банан құрамында пектин, хелат тәрізді заттар ағзадағы токсиндер мен басқа да зиянды заттардың шығарып асты жақсы қорытылуына алып келеді. Анемия. Қаны аз үшін бананды таптырмайтын тағам. Оның жұмсақ затындағы темір мөлшері айтарлықтай көп болуы анемиясы бар адамдардың тағам рационына қосуға бірден-бір себеп болып табылады. Жүрек ауруы. Банан құрамында көп кальций қан тамырларының жағдайын жақсартып, инфаркт, инсульт пайда болуының жиілігін азайтады. Иммунитет. Банан бар антиоксиданттары және амин қышқылдарын ағзадағы қолайсыз факторлардан қорғап, қорғаныштық қасиеттерін, яғни иммунитетті жоғарылатады. Бүйрек. Банан бүйрекке оң әсер көрсете алады. Пайдалы заттар, микроэлементтер бүйрек қызметіне көмектесіп, құм немесе тастан арылуға көмегін тигізеді. Жүрек айну. Банан жүрек айну немесе жүктілік токсионды кезінде көмектесетін ғажап тағамдардың бірі. Жәндіктер шаққанда қышу, яғни банан қабығын жәндік шаққаннан кейін пайда болғаннан қышуы жақсы көмектеседі. Қабығын ішкі жағына қарай біраз уақыт қойса, нәтижесі бірден байқалады. Ыстықтан қорғаныш. Банан дене температурасын қажет кезде төмендету қабілеті бар. Бұл әсіресе күн ыстық кезде, қызба кезінде пайдаланады. Ақыл-ой қызметін жақсарту. Жоғары мөлшерде калий адамды жаңа ақпараттан алып, танып білу жағына қолайлы жағдай жасайды. Бұл әсерге көптеген пайдасы тиеді. Ішкі жағына қарай біраз уақыт қойса, нәтижесі бірден байқалады. Ыстықтан қорғаныш. Банан дене температурасын қажет кезде төмендету қабілеті бар.
бұл әсіресе күн ыстық кезде, қызба кезінде пайдаланады. Ақыл-ой қызметін жақсарту. Жоғары мөлшерде калий адамды жаңа ақпараттан алып, танып білу жағына қолайлы жағдай жасайды. Бұл әсерге көптеген пайдасы тиеді. Бананның енді піскен шағы. Жасыл банан піскен сары бананнан қарағанда талшық 20 есе көп болады. Талшықтың қабықтасқан формасы адамның ағзаға тез қорыта алмайды. Басқа банандарға қарағанда жасыл бананның қорытылуы баяу жүреді. Демек, ағзадағы глюкоза баяу барады деген сөз. Қанға қан түсіп кету деген болмайды. Жасыл бананның іштегі пайдалы бактериялардың көбеюіне пайдасы жақсы. Қоңыр банан. Піскен бананнан біраз тұрып қалса, қоймалжың қоңыр түске бөленіп, нағыз нәрлік затқа айналады. Қоңырқай бананды бәріміз көрген болармыз. Мұндай банан қант өте көп болады. Бұл табиғаттың өзі берген тәтті. Қоңыр банан ең тәтті жемістің. Назарларыңызға рахмет. Тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Сау болыңыздар.